Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз Абайдың, қазақтың рухани Гиппократ Абайдың 175 жылдығына байланысты Хакімнің 45 қара сөзін талдауды мақсат қылып алғанбыз. Біз жылыстай 15-ші қара сөзге де келіп қалған жайымыз бар. Қара сөзді екі адам болып талдап жатқан жайымыз бар. Таныстырып өтейін. Белгілі қаламгер, этнограф, әдебиет порталының қызметкері Асылбек Байтанұлы ағамыз. Дәстүр бойынша мен кішкентай мәтіннен оқып аламыз, ары қарай өз сөзімізді, ойымызды, көзқарасымызды айтамыз. 15-ші сөз. Ақылды кісі мен ақылсыз кісінің менің білуімше бір белгілі парқын көрдім. Әуелі пенде болып жаратылған соң дүниеде ешбір нәрсені қызық көрмей, әуелі пенде адам болып жаратылған соң дүниеде ешбір нәрсені қызық көрмей жүре алмайды. Сол қызықты нәрсесін іздеген кезі өмірдің ең қызықты уақыты болып ойында қалады. Сонда есті адам орынсызға қызығып, құмарланып іздейді екен дағы, күнінде айтса, құлаққа ойланса, көңіл сүйсінгендей болады екен. Оған бұл өткен өмірінің өкініші де жоқ болады екен. Есер кісі орнын таппай, не болса да сол бір баянсыз бағасыз нәрсеге қызығып, құмар болып өмірінің қызықты қымбат жағын ит қорлықпен өткізіп алады екен дағы, күнінде өкінгені пайда болады екен. Жастықта бұл қызықтан соң және бір қызық тауып алатын кісімсіп, жастық тозбастай, буыны босамастай көріп, бірер қызықты қуғанда мойынға буыны құрып, екінші талапқа қайрат қылуға жарамай қалады екен дейді. Яғни бір нәрсе мен бір нәрсені абай шендестіріп айтып отыр. Иә. Қалай болғанда да ақылды адам мен ақылсыз адамның дейікші енді парқы. Бұл өзі осы жерде мына абай адамның жастығы жайында айтып отыр. Иә. Өйткені мына абайдың рухани шәкірті Шәкәрімнің айтатыны бар ғой. Өлеңінде абайдың өзіне де жастықта бір күлгенің бір қаралық күлкі баққан бір көрген бешаралық дейді ғой енді. Жаңағы тозбастай буыны бекместей көреміз дейді ғой. Сол жастықты шындықта мынау адамның ғұмыры деген өзі кірбі күшіндағы ғана дүние ғой енді шындап келгенде. Сонда бір ақ түрлі өмір бар дейді. Үш ақ түрлі өмір бар, бәрі де мас дейді Шәкәрім. Бір раушты болады кәріменен жас. Ең қажетті дегенің үшінші өмір, түгел қолың жетпейтін бір жанталас деп келеді. Мысалы ана айтып отқаны, мына бір әуішті болады қартпен, мына қартайғанда бір бала дейді ғой. Шәкәрімнің үстіндегі ең адамшылықтың жалпы мазмұны ортада тұр дейді. Бала мен қарттан өмір сұрамай ақ қой дейді. Ал ең бастысы ортада тұр. Сол қап өткізбе, сол сәттің бір сағатын қасын десе өмірде адам батың. Өмірдің басы бала, ортасы адам, қартайып шал болған соң кетті шамаң. Мақтап жүрген өмірің осы болса, үш ауыз өлеңмен болды тәмам дейді ғой. Сонда да не ортасында ғана тұр дейді, аз ғана ғұмыр. Өйткені шынымен бір әуішті болады, кәрменен жас деген өзі қартайған бір бала ғой, балада енді мән бар ма? Сонда сол бір сәт, бір сан ауыз ғана сәт адамның негізгі мазмұнын шығаратын сәті деп айтып отыр. Бірақ сол сәтті дейді абай енді. Ана келген адам, ақылды адам соған өзі енді қызықтан туады екен ғой кез келген нәрсе. Әуел пенде бала болған соң енді ештерді қызықпай жүре алмайды ғой енді адамды. Өзі өмір сүргізіп те тұрған қызық қой енді адамға. Адамның бір қызығы бала деген ол да қызық енді өмір. Yeah. Сол қызық дейді. Бірақ енді сол кез келген нәрсені пайымдап ақылды адам әйтеуір бір соған талап қылады дейді. Ал енді мынау бір екінші адам дейді жаңағы соған кері қар адам ақысыздықты айтып отыр ғой. Сол буыны тозбастай, өтпестей боп өтіп жүреді, бірақ сол сәті кейін түкке де жарамай қалады екен дейді ғой. Осы енді әркімнің басынан өтіп жатқан дүние ғой асеке. Yeah. Өзіңіз осы ұғымға қаншалықты даярсыз, абайдың осы ақылынан қаншалықты нәтиже шығардық деген секілді әңгіме ғой. Енді жаңағы абай айтады ғой, ойлы адамға, ойлы адамға қызық жоқ, бұл жалғанда деп. Мынау әгі көп нәрсені білмесең, көп нәрсеге бас ауыртпасаң, жаңағы сол шашыңның ағы да аз болады деп айтатыны, бұл енді сол ойсыздық, парықсыздық қой абайдың айтып отырғаны. Yeah. Бірақ белгілі бір парқы деп отырған сол ақылды кісі жемен ақылсыз кісің дейді. Әгі абайдың осы жаңағы уақыт, бұл жаңағы уақыт мәселесі тұрғып жүрді. Жаңағы өз айтады ғой, жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көріп тұрып тексермедім, ер жеткен соң түспеді уысыма,
Қойды мезгілінен кешсер. Қойды мезгілінен кешсермедім деп жаңағы осы қызық осы уақытты жаңағы дер кезінде бір пайдалы іске бағыттап ала алмай көп уақытын жаңағы әке көсе әке көмен өткізіп алғанын Абай өкініш етеді ғой. Бұл тек қана Абайдың өкініші емес, қайғысымыздың басымызда болған өкініш жаңағы бұл жерде бірінші қоғамның белгілі адамдардың бізді ертерек қайғысымыздың жағы бағыттап жіберу сол кемшін болып жатыр ма деп ойлаймын. Мысалы енді жаңағы әр адамның мүмкін туғанда суретші болып туады, немесе ақын болып туады, немесе тағы да бір өнерге ұста болып туады дейді. Не? Бірақ та сол қабілетті ашып, көзін ашып дамытып жіберетін жаңағы адам немесе сонда бір игілікті қоғам жаңағы қайырымды қаланың жаңағы адамы болмай қалады деп ойлайды. Мысалы деп жатады, мынау бізден қарағанда кейбір халықтар осы жағынан жаңағы алға кетіп қалған дейді. Мысалы мына кәріс халқы, Финляндия, бұларда ұстаз болатын, мұғалім болатын оқушыны орта сыныптардан бастап жаңағы қабілеттерін сол осы параметрлеріне қарап бейімдей бастайды екен, мұғалім болатын. Сингапурдың да солай. Сингапурда да солай. Сөйтіп 6-7-8 сыныпқа барған кезде бұны жаңағы сен осындай маман боласың деп одан кейін жоғары оқу орнында оқығанда бұны тегін грантпен оқытып осылай жаңағы болашақ елдің тәрбиеші ұстаз деген. Ал бізде кім барады? Бізде аутсайдерлер барады. Болмаса мұғалім боласың дейді. Сондықтан жаңағы көңіл құлақ ой құлақ дейтін әлгі бірдеңе қазақтың бір жағымсыз мақалы бар ғой, бірдеме жаңағы жерден бірдеме бала туады дейтін, енді айтпай отырмын. Көңілсіз. Сондықтан сол осы біздің қоғамдамай оқыған, қоғамды жаңағы ілгері салатын ұстаз, ұстаз бен мұғалім деген екі түрлі ұғым ғой. Мысалы мұғалім, мұғалім болып қалу, шәкірттің алдында, оқушының алдында немесе шәкірттің алдында ұстаз болып өту деген сияқты. Жаңағы Абайдың өзі айтады ғой, енді сен де бір кірпіш дүниеге кетігін таптап бар қалам деп. Яғни кім болсаң да кетігін таба алмай, ананы бір қызықтап, мынаны бір қызықтап жаңағы анаған бір барып, мынаған бір барып жүргенде қайран уақыт өтіп кетті де, жаңағы құмарланған қайсысы, қызығын қайсысы каша болып кеткеннен кейін бір өмірді әйтеуір ол да емес, бұл да емес адам болып өтіп кеткені сияқты. Енді қайғысымызда да ондай бар ғой. Мына Қытайдың бір жаман қарғысы бар екен ғой, аласапыран сондай заманда өмір сүр деп. Біздің заманымызда сондай заман сияқты жаңағы нақты бір бағытталып кететіндей, бір нақты мақсат қоятындай бір мүмкіндігің жоқ, алдың тұман, артың жар деген сияқты бір сондай дәуір ме деп ойлаймын. Енді бірақ негізінде ақылды болу керек. Ақылмен, енді ақыл деген бір ақыл айтатын емес қой. Бірақ кім болып бара жатыр, заманым кім, мен кім, ертеңім не болады, бала шағам не болады, қоғам не болады жаңағы деп адамзатқа берген хайуаннан қарағанда негізгі артықшылық осы ақыл болғаннан кейін кез келген адам ақылменен бір таразылап қойған дұрыс шығар деп ойлаймын. Бәрекелді. Енді қалай болғанда кемеңгердің логикасы, арифметикалық ойлауы деген болады ғой. Yeah. Алгоритмдік ойлау Абайдікі қалай болды? Мысалы бізде әдетте, мысалы біздің өлеңде, мысалы айтайықшы енді Абайды ақын деп тұрмыз ғой. Иә. Yeah. Ал бірақ мына өлеңнің өзі дәлдікке құрылу керек қой. Мысалы біз айта береміз жаңағы Құдай менде бізді айырмашы махаббат бар екенін мойындашы деген секілді. Бұл енді Құдайға айту ма, мысалы немесе болса анашым қартаймашы жалынамын деп біз үшін де айта береміз. Бірақ сіз жалынсаңыз да жалынбасаңыз да анаңыздың қартаятыны айдан анық нәрсе ғой. Иә. Yeah. Ал Абайда мұндай жалпы қарама қайшылық сөз жоқ. Солай ғой, өйткені кемеңгердің санасы сондай дәлдікке құрылған. Сондықтан Абай жаңағы жастықта бір көргеннің бір қаралып деді ма, күлкі баққан бір көрер бес жарақ. Енді қазақтың өзі дүниетанымында жаңағы жастық шақта бейнетпер қартайғанда зейнетпер ғой. Жастық шақта зейнетке құрған адам міндетті түрде ауыз болып бейнетке айналады ғой, өйткені дәлдігі солай өмірдің. Сондықтан бес жаңағы анық бес асыл осы қылым таппай мақтанба, осы болсын, мынау болады, мынау болса мынау болады деген секілді, мынау істелмесе мынау болады деген секілді таза алгоритм сана. Енді ары қарай Абай айтады, үшінші әрбір нәрсеге қызық бақтық, ол өзі бойға құмарлық пайда қылатын нәрсе екен.
Әр бір құмарлық өзіне бір дерт болады екен. Әр түрлі құмар болған нәрсеге жеткенде, яки яне міне жетер жетпес болып жүргенде бір түрлі мастық пайда болады екен. Әр бір бастық бойдан оғатты көп шығарып, ақылдың көзін байлап, төңіректі қараушылардың көзін ашып, ананы мынаны дегізіп, бойды сынататын нәрсе екен. Сол уақытта естігісілер үлкен есі шықпай, ақылды қолдап, қолдан жібермей, бойын сынатпай жүріп ізденеді екен. Есер кісілер ер тоқымын тастап, бүрік түсіп қалып, етегі атының көтін жауып, кетіп, екі көз аспанда жындықшы шаба беруді біледі екен, соны көрдім. Егер де естігісілердің қатарында болғың келсе, күнде бір мәртебе болмаса жұмасында бір, ең болмаса айында бір өзіңнен өзің есеп ал. Сол алдыңдағы есеп алғаннан бері өмірді қалай өткіздің екен? Не білімге, не ақиретке, не дүниеге жарамды? Күніңді өзің өткізбестей қылықпен өткізіпсің, жоқ болмаса не қылып өткізгеніңді өзің де білмей қалыппысың дейді. Яғни Абайдың қойып отқан сұрағы, бәрімізге қойып отқан сұрақ қой енді. Осы жерде мына құмарлық деген нәрсені айтып отыр. Бағанада біз Шәкәрімнің сөзінен үш жолын шығарып кеттік қой, осы мас болу деген нәрсе. Осы құмарлық мас болу қалай болғанда да бір синоним десе ұғымдар. Мына сонда мастық деген ұғымды айтып отыр. Мына енді құмарлық деген өз Абайдың өлшемінде ғашықтық құмарлық пен ол екі жол ғой. Құмарлық бір нәпсі үшін болады сол дейді ғой. Осында жалпы мына ғашықтық деген ұғымда қалай болғанда ғашықтық ұғымы Абайдың бір өте биік ұғымға арналады. Ол енді жаратушыға ғашықтық. Сондықтан өз адамның табиғаты солай ғой. Адам өзі кез келген табиғатында адам өзіне төмен адамға ғашық болмайды. Өзіне биік, парасаты биік солай ғой. Кісілікке биік адамға ғашық болады. Сонда былай деп айтуға болады. Ғашықтықтың жеке ұғымында өрлеу болатын болса, құмарлықта шалбарлық шекке дейін төмендеу бар. Солай ғой. Құмарлықта керісінше ғашықтықта прогресс болса, құмарлықта регресс, адам төмендейді. Солай ғой. Сонда мына Абайдың жаңа Шәкәрім айтып отқандай мастық деген бар да, бір мастық деген сөздің барлығын біз өшке қарай мастықтың ассоциациясы біздің түсінігімізде бір арақтан болатын, ішімдіктен болатын дүние секілді. Ал шындығында ол мастық дегеніміз таза белгілі бір алкогольдік сусынға қарап тұрған жоқ қой. Кәдімгі мысалы қазақ айтып отырады, саудың тамағын ішіп аурудың сөзін сөйлейді. Кәдімгідей қазірде дүниеге мас адамдар бар. Е? Өзіңіз білесіз, ыстық шығып жүрген. Мас кәдімгі. Иә, енді осы мас ұғымы. Осыны қалай талдасақ екен? Енді мен былай айтады ғой. Жаңа көп адам дүниеге боялдырып аяғын көп шалған деді Абай. Бұл жерде жаңа құмарлық дегеніміз өзі жаңа шынында да бұл жануарлардың әгі кері жынысты өзінің қарсылас жынысына қызығуды маңайына дейін түсіп кетеді ғой. Жаңа кейбір ақындарымыздың жаңа ғашықтық деп жүргеннің өзі сол құмарлықтың айналасы жаңағы. Оның жан дүниесі емес, оның тәніне. Енді бірден ақын дедік қой, соны осы мысалға біз ақын жазушыларымызды алайықшы міне. Ақындық дегеннің өзі де бір тәңірінің сыйы дейді ғой. Тәңірінің берген сыйы. Екі адамның бір ақын болып жаратылмайды. Жаңағы өлеңші менен ақын Абай бұны да жақсылап сипаттап береді. Өлеңші кім, ақын кім. Енді өлеңші болуға бәріміздің қазақтың қабілеті бар. Енді қай қайсымыз өлеңші боламыз, бірақ нақты ақын болу өте қиын. Енді ақындар, жазушылар бұл халықтың көз алдында жүретін адамдар. Оларды халық әлпештейді, аялайды, сыйлайды. Сондықтан ақын да сондықтан жаңағы Мұқағалиын ақын болу туралы айтады ғой. Ақын деп мен қалай айта аламын, халқымның өзі айтқанын қайталадым деп. Күпі киген қазақтың қарауымен шерпкен жау өзіне қайтарамын. Сонда жаңағы бұл осы жерде Мұқағалидың бір өзінің бір қарапайымдық халықтың өз шеңберінен шықпайтын бір қарапайымдығы жатыр. Енді осы біздің ақындарымызға өкінішке қарай бір мастық деген бір желік деген пайда болады. Бір екі үш өлеңі шығып, бір жүлде қандай бір жағдаймен жолмен бір жүлде алғаннан кейін, халықтың алдында танылғаннан кейін бір ақындарымыздың көбінде бір желік пайда болады. Жаңа айтады ғой, ақындар мен деп бастайды, мен және Абай дейді, одан кейін
Абайдан Абай жане мен дейт жаңа өзің талантың келген кезде сосын не мен деп қалады да өмірден өшіп әлемнен немесе Абай деп қалады деп. Керісінше жаңа көптеген біздің ақындарымыз немесе жазушыларымыз осындай бір танылып өзінің бір орбитасының кеңейтіп келген кезде мастыққа орынып жаңағы мастыққа орынғаннан кейін ол өзім қазіргі мына қазіргі ақындарымызға тіпті обал деп айтамын. Мен обал дер едім мысалы. Бұрын жаңағы өз бірдеңе жазсаң, қағазға жазасың. Жазады мен емес қой ақындар. Қағазға жазасыз, мен ақын болсам. Сосын жаңағы оны тартпаға салып қоясыз, қайта бір қарайсыз, сүзгідіріксіз, сосын барып оны газет журналға жариялатасыз. Қазір не? Қазір жазасыз дағы әлеуметтік желіге кез келген Facebook па, WhatsApp па, қайсысы бар, Instagram-ға лақтырып жібересіз. Тіпті ананың қатесінде түзетпейтін ақындар бар. Өйткені ол кім? Мен классикпін, мастық бар жаңағы. Оның тілейтіні лайк, тек қана оның тілейтіні бір мақтан ғана мақтан. Ой, кереметсің, мақтысың, сен гениісің. Өстіп мастық болғаннан кейін... Кәдімгідей наркоманесе... Наркоманесе. Нарциссизм дейді ғой, өзін-өзі жақсы көру деген ұғым. Соған кетіп қалады да, біреуді өлтіргің келсе дейді, мақтай бер дейді. Біздің талай мынау өзің шамаласыз 80-ші жылдардың одан кейінгі жастардың әсіресе мен өзім байқап жүргенім осындай бір осы Абай айтқан мастық, жаңа құмарлық, мастық. Сол ақылдың көзін байлап, көзін байлап тастайтын сондай жаңа шаба беріп, атының артын жаңағы жауып кетіп, екі көзі аспанда жынды кісі шаба беруді біледі екен, соны көргенде болып тұрғаны, осы көптеген бір жақсы жазып шығып келген ақындардың жаңағы лайкқа тәуелді болып, мақтанға тәуелді болып, соңғы кезде ештеңе жазбай, сызбай жүргенім мен осы Абайдың осы айтқан мастығынан көріп, әйтпесе ол алкогольдік тәуелдік мастық деген ол бір басқа ғой. Жаңағы махаббатқа да мас болу бар. Жаңағы оның өзі де махаббатқа мас болғанмен санамен өткізіп келгенде оның өзі де біраздан кейін қалады екен ол жаңағы ақын жазушылардың жаңағы шығармалардағы сөзі ғой. Сондықтан мен мастық деген ұғым осы менің ұғымымда. Бәрекелді. Енді шындығында кез келген талай данышпандардың маңдайын уқалатқан ауыр сұрақ қой осы дүниеге не үшін келдім, не істеуім керек деген секілді ұғым. Шәкәрім оны өлең өлшемде келдім, қайдан қайтсам пайдам, өлгеннен соң не боламын деп. Осы сұрақ әйтеуір дүниеге келген адамға бәрібір енді ойланатын адамға, өмірдің мағынасын танығысы келген адамға қойылатын сұрақ қалай болғанда. Гамлетті сұрақ қойылады бәрібір адам. Соған Абай әркімнің енді домбырашаны ғана қарай сөйлет деген секілді әркімнің енді өмірде миссиясы бар ғой Абайдың өзі де кетігін таптап бар қалан деген секілді. Егер дүние деген бір архитектуралық үлкен гармониялық үйлесім дейтін болсақ, сен бәрібір сен сағаттарынылған бір кірпіш бар соған барып қалан дейді ғой. Содан сен өмірдің, демек өмірде тегін жаратылған, бос жаратылған адам жоқ қой өзінің өлшеу бірлігі бар кезген. Бірақ сол орнын табу деген бар ғой. Сол енді Абай айтып отыр ғой енді осы өз өзіңе есеп бер, есеп ал дейді ғой. Есеп бер, есеп ал, не істепсің, не қойыптың деп. Бұл енді сұраққа келгенде бәрімізде шыны керек қиналатын, қамығатын халдеміз. Өйткені енді көп Абай ақиқат ашты ғой, осып айтады, бетіңе қарам тіктеп ашты болғандықтан ақиқат ауыр. Сонда мына Камюдің сөзімен тәмамдағымыз келеді. Негізінде біз дейді Камю өзінің тобырлық философия деген еңбегінде көмінде біз мына 70-80 жаста өліп жатқанымыз болмаса, 70-80 жасқа келіп жерленіп жатқанымыз болмаса, негізінде біз 20-25 жасымызда баяғыда өліп қалған адамдармыз деп. Тек жерленіп жатқанымыз болмаса дейді ғой. Себебі енді бұл өмірге мен не істеуім керек деген сұрақты қоя алмаған адамның тобырлдың дүниесі ғой. Осы ішкі мен арқылы ғана адамның мағынасы шығады деген дүниені айтады. Абай осы сұрақтарды қою арқылы дүниеге сергек қарауды, өмірдегі мақсатың тануыңды, болмысыңды тануыңды қойып отыр осы сұрақтарды. Әркім осы сұрақты өзіне қояды ғой деп есі-сау адам, дүниені таныған адам, мәнін таныған адам қояды ғой деп есептейміз. Осымен сөз тәмам. Келесі кездескенше аман-сау болайық.